Армысыздар, аймақтың басты арнасында жедел шығарым студияда ақпараттар легімен Гауһар Мұса. Қазақстан Республикасының президенті Қасым-Жомарт Тоқаев медицина мамандарына алғыс білдірді. Коронавирус анықтау науқастарды емдеу және вирустың одан әрі таралмауы үшін аянбай еңбек етіп жатқан дәрігерлерге алғыс айтамын. Үкімет осындай қызметкерлерге сыйақы беру шараларын қабылдайды деп жазды мемлекет басшысы Твиттерде. Соңғы мәлімет бойынша елде COVID-19 жұқтырған адам саны 35-ке жетті. Денсаулық сақтау министрлігі баспасөз қызметінің ақпарынша коронавирустағы 2 адамнан анықталды. Бірі Стамбул, екіншісі Мәскеу қаласынан Алматыға ұшып келген. Жалпы қазіргі сәтте қауіпті ауруға шалдыққандардың 17-сі Алматы, 18-і Елордада тіркеліп отыр. Біріншісі 1998 жылғы студент қыз бала Стамбул Алматы ұшағы бойынша Алматыға келген болатын. Екінші азамат 1974 жылғы әйел адам. Ол да бізге Мәскеу арқылы келген 10-шы наурыз күні. Қазақстанда маскалардың бірыңғай бағасы белгіленеді. Бұл туралы денсаулық сақтау министрі Елжан Біртанов айтты. Ақпарынша қазір бұл жұмыспен арнайы құрылған топ жұмыс істеп жатыр. Бүгін мемлекеттік комиссия маскаларды алыпсатарларды жауапкершілікке тарту мәселесін. Әсіресе, интернетте маска саудасымен айналысатындарды қатаң жазалау туралы шешімді қолдады. Қазір осы мәселе бойынша жұмыстар жүргізіліп жатыр. Таяуда бағаларды белгілейміз. Біз маскаларды өзіндік құнынан төмен етіп сатуға мәжбүрлей алмаймыз. Дегенмен, маскаларды алыпсатумен айналысқандар айыппұл немесе қылмыстық жауапкершілікке тартылады. Қазір заңгерлермен осы мәселені қарастырып жатырмыз. Бас прокуратура үндеу жариялады. Маңызды мәлімдеме Нұр-Сұлтан және Алматы қалаларында жарияланған карантинге қатысты. Арнайы режим бойынша бірқатар шара мен уақытша шектеулер белгіленді. Орындамағандар әкімшілік жауапқа тартылады. 10 айлық есептік көрсеткіш айыппұл төлейді, немесе 15 тәулікке дейін қамақ қалынады. Ал төтенше жағдай кезінде билік өкілінің заңды талабына бағынбағаны үшін қылмыстық жауаптылық 2000 айлық есептік көрсеткіштен 2 жылға бас бостандығынан айыру жазасы тағайындалады. Денсаулық сақтау министрлігі мен ішкі істер министрлігі қызметкерлерінің заңды талаптарын сақтамағандар үшін де арнайы іс-шара қабылдамақ. Халықтың қауіпсіздігін қамтамасыз ету мақсатында азаматтардан өткізілген іс-шараларға түсінікпен қарауды, денсаулық сақтау министрлігі мен ішкі істер министрлігі қызметкерлерінің заңды талаптарын сақтауды, оларға инфекцияны анықтау мен алдын алуға көмек көрсетуді сұраймыз. Полицияның осындай талаптарына бағынбаған үшін әкімшілік жауаптылық көзделгенін атап өтеміз. 667-ші бап бойынша 40 айлық есептік көрсеткішке дейін айыппұл немесе 10 тәулікке дейін қамаққа алу, сондай-ақ санитариялық-эпидемиологиялық қадағалау органдарының нұсқаларын орындамағандарға 462-ші баптың 3-ші бөлігі бойынша 500 айлық есептік көрсеткішке дейін айыппұл және санитариялық ережелер мен гигиеналық нормаларды бұзған үшін 5 миллион теңгеге дейін айыппұл төлеп әкімшілік жауаптылыққа тартылады. Елімізде азық-түлік импортына қауіпсіздік күшейтілді. Шекара асып келетін өнімдер қатаң бақылау алынды. 63 ветеринариялық бақылау бекетіне 228 мемлекеттік ветеринариялық санитариялық инспектор қызметі қойылды. Ал Еуразиялық экономикалық одақ елдерінен тауарларды өткізу кезінде бақылауды күшейту үшін қосымша 32 ветеринариялық бақылау бекеті Ресей Федерациясы және Қырғыз Республикасы шекарасының бойында орнатылған. Төтенше жағдайға байланысты сауда және интеграция министрлігі тұтынушылардың құқығын қорғаудың жаңа тәртібін енгізді. Ол бойынша бағалардың негізсіз өсіп кетуі мен заң бұзушылықтың орын алмауы қадағаланбақ. Дәуре сарсанға салған тәж-тажалды бүгінгі күні 199309 адам жұқтырған. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының мәліметіне сүйенсек, қауіпті кеселден 82795-і сауығып қатарға қосылыпты. Ал індет 7994 адамның өмірін жалмаған. Жер жаһан бойынша
күн сайын өсім 14 мыңнан асып тұр. Мәліметтер тіпті сағат сайын өзгеріп жатыр. Қазіргі күні COVID-19 вирусы 155 елде тіркелген. Негізгі ошағы аспан асты елі. Италия, Иран, Испания мен Францияда да өршіп тұр. Ал көрші Қырғызстанда 3 жағдай тіркелді. Өзбекстанда дертті жұқтырғандар 13-ке жетті. Францияда жағдай ушықты. Бүгінде дертті жұқтырғандар саны 7700-ден асты. Эпидемия басталғалы 75 тұрғын көз жұмған. Бұл туралы жергілікті билік мәлімдеді. Айтуларынша, қаза болғандардың 7% 65 жастан төмендегі науқастар. 5000 адам аурудан сауығып, кейбірі үйлеріне карантинге жабылған. Ал Германияда коронавирустың жаңа типін жұқтырғандар 9367-ні құрап отыр. Соңғы деректерге сүйенсек, ауру салдарынан 26 неміс көз жұмған. Коронавирус таралған Қытайдың Ухань қаласы дәрігерлері европалық ақ халаттылар дертке қарсы күресте біздің қателіктерді қайталап отыр дейді. Айтуларынша, бұл мәселеде науқастарға қарайтын медициналық қызметкерлердің қауіпсіздігіне баса назар аударылмай отыр. Осының салдарынан дәрігерлер мен медбикелер арасында ауруды жұқтыру деңгейі көтерілген. Мәселен, қаңтарда Уханьда ақпарат дұрыс таратылмай, мыңдаған дәрігер дертті жұқтырып, 46-сы көз жұмған. Сондықтан әлемде бұл сала мамандарын қорғау керек дейді. Айта кетейік, елде аурудан 3237 адам көз жұмды. Иранды ғалымдар коронавирустың жаңа түрін емдеуге арналған дәрі ойлап тапты. Ол өкпенің жедел қабынуы және созылмалы ауруларын емдеуге арналған. Олардың мәліметінше бұл препаратты қолданған науқастардың 40% 4 күн ішінде емделіп, үйлеріне қайтарылған. Бүгінде бұл елде тәж вирусынан 9888 адам көз жұмған. Топтаманы ғалымдар ақпараттармен дайындаған Амина Құдайберген, Жетісу арнасы. Коронавирус індетіне байланысты ел азаматтары қашықтықтан жұмыс істейді. Барлық ұйым басшыларына қызметкерлердің 70% қашықтан жұмыс істеуге немесе еңбек демалысына шығару туралы президент тарапынан ұсынылды. Бұл коммуналдық қорғау және арнайы органдарға, сондай-ақ медицина қызметкерлері мен қаланың тыныс-тіршілігін қамтамасыз ететін басқа ұйымдарға қатысты емес. Жалпы карантин күндерінде облыста еңбек заңнамалары қалай сақталады? Жұмысшылар мен жұмыс беруші нені білуі керек? Осы тұрғыда еңбек заңнамасының сақталуын еңбек инспекторлары бақылайтын болады. Облыстық басқарма өкілдері бүгін Жетісу медиа алаңында бақ өкілдерімен кездесіп, жұмыс берушілер мен жұмысшылардың еңбек кодексін сақталуы жайлы кеңінен түсіндірді. Айтуларынша, елдегі төтенше жағдайға байланысты уақытша жұмыстан босатылғандар тарапынан еңбек ақыға байланысты ешқандай шағым түспеген. Бүгінгі таңда облыстық еңбек инспекциясы бойынша басқармасына қызметкерлерден бүгінгі таңда арыз шағым келген жоқ, что қысқарту жүріп жатыр, болмаса неполный рабочий время, заңсыз жүргізіп жіберіп жатыр деп ондай шағымдар түскен жоқ. Ал егер түскен жағдайда заң аясында қысқартып жатқан жағдайда бір айлық өтемақысы төленбей, хабарландыру уақытылы берілмеген жағдайда онда біз заңға сәйкес шара қабылдайтын боламыз. Еңбек кодексінің талабына сәйкес тексеру тағайындалады. Тексеру тағайындалғаннан кейін әкімшілік құқық бұзушылық кодексінің талабына сәйкес шара қолданылатын болады. Қазақстандықтар қауіпсіздік мақсатында жол жүруден бас тартып жатыр. Жолаушылар тасымалы акционерлік қоғамы маркетинг және сату департаментінің директоры Алмас Айтпаев, Нұр-Сұлтан және Алматы қалалары карантин режиміне көшуіне байланысты 9 мемлекетаралық пойыз, Қазақстан аумағында 7 пойыз бағыты қысқартылды. Елімізде жүретін пойыздар әзірге штаттық режимде жұмыс істеуде. Бұл мәселе қазіргі уақытта үкімет деңгейінде қаралып жатыр дейді. Жолаушылар тасымалы акционерлік қоғамы маркетинг және сату департаментінің директоры Алмас Айтпаев. Айтуынша, еліміздегі Қазақстан темір жолы кассаларының саны 230, олар тегіс тәулік бойы күшейтілген режимде жұмыс істеп жатыр. Атап өтерлігі, қайтарылған билеттер саны тәулігіне 11-12 есеге өсіпті. Мысалы, өткен тәуліктерде 7000 билет қайтарылса, қазіргі күні 80000 билет қайтарылып жатқан көрінеді. Жолаушылар билетінің ақшасы толық көлемде қайтарылады. Әлемді дүрліктірген індеттің өршуіне байланысты туристік нысандарда жұмысын уақытша тоқтатты. Мемлекет басшысы пәрменмен 235 турист демалысын үзіп елге оралды. Бұл туралы Денсаулық сақтау министрлігінің тауарлар мен көрсетілетін қызметтердің сапасы қауіпсіздігін бақылау комитеті ресми мәлімдеді. Қазақстан азаматтарын қайтару үшін кезектен тыс 17 рейс ұйымдастырылған. Жалпы қазіргі таңда 13 мемлекетте 4000-ға тарта қазақстандық турист демалып жатыр. Сақтық шаралары Алматы облысында да дереу қолға алынды. Аймақтағы ел барып танығатын 130-дан аса демалыс орны жабылды. Болды ма? Әзірге осы, келесі эфирде жүздескенше аман сау болыңыздар.